بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Біз қайдан келдік? Қайда бара жатырмыз? Өмір деген не? Ал өлімнен кейін бізді не күтіп тұр? Бұл өте қарапайым, әрі сені ойландыратын сұрақтар. Әттең уақытты қыз. Ал сұрақтар өте көп. Мен бар болғаны осы сұрақтардың жауабын қабірдің есігі жабылмай тұрып білгім келеді. Айтшы, мұнша мінсіз жаратылыстар өзінен жаратылуы мүмкін бе? Ал өмірдің ешқандай мәні болмағаны ма? Жай бір түйме мақсатсыз жаратылмайды. Ал жаратылысы түймеден мың есе күрделі адам не мақсатпен жаратылды? Сен дүниеден озғанда өзгеге бұйыратын дүние жинау үшін бе? Оны өзіңмен алып кете алмайсың, өйткені кебінде қалта болмайды. Жоқ әлде бала өсіріп ұрпақ қалдыру үшін бе? Жоқ. Олай болса, бізден де көп ұрпақ қалдыратын басқа жаратылыстардан не айырмамыз бар? Мынау ғалам қалай пайда болды? Ал адамның мінсіз жаратылыс туралы ойландың ба? Әлі күнге дейін жер бетінде жүрекке жетер мотор жоқ. Ол шаршамайды да демалмайды. Сол жүрек кімнің туындысы деген сұрақ мені мазалайды. Неге қазіргі маймылдардан адам шықпайды? Ал маймылдан адамға толық айналып кетпеген ортадағы мақұлықтың сүйегі неге әлі табылған жоқ? Алмадан алмұрт пайда болмайтын болса, маймылдан адам пайда болғандығына қалай сендің? Осыншама тәртіп кездейсоқ па? Түйенің жаратылысына қараш. Оның құмға батпайтын жалпақ табаны, құмды дауылға шыдамды кірпігі бар. Ұзақ уақыт сусыз жүретін жүк көтеруге ең қолайлы көлік. Оның болмысында құмды жерге ойластырылған өлшем бар. Ал бұл өлшемнің барлығы мінсіз ұлы өлшеушінің бар екенін көрсетеді емес пе? Сен қиналған кезде Аллаға жалбарынатын өтірік емес қой. Ал емтиханның алдында қыблаға қарап қолыңды жайғаныңды қалай жасырасың? Құлап бара жатқан ұшақта Аллаға сенбейтін адам болмайды. Неге біреуге жақсылық жасасаң рухың рахаттанады? Себебі жаның жаратушы тарапынан келген. Сол себептен сауапты істерден ләззат алады. Неге өтірік айтып күнә істеген кезде бетің қызарады? Өйткені Алла тарапынан сенің табиғатыңа күнәға қарсы иммунитет салынған. Оның аты иман. Айтшы маған, жер бетінде адам көзіне жететін камера бар ма? Ал адам миының тым болмаса бір бөлігіне ғана жете алатын компьютер неге жоқ? Ал аурумен күресетін адамның өз иммунитетінің күшті құралы жер бетінде болған емес. Ал атмосфера сені секундың жартысына жетпей өлтіріп жіберетін күн сәулелерінің тек саған керегін ғана өткізуі кездейсоқ құбылыс па? Сен бүкіл жер бетінің ғалымдары жабылып, шыбынның ең болмаса қанатын да жарата алмайтынын білесің ғой. Анаңның құрсағында жатқанда бұл дүниенің бар екенін білмегенің сияқты, ақыреттің бар екеніне күмәнің болмасын. Ғылым әлемнің кездейсоқ пайда болғанын дәлелдегісі келеді. Олай болса мынау тәртіп, мінсіз жүйе қалай пайда болды? Эйфель мұнарасының құрылысына мыңдаған сәулетшілер қатысты. Егер саған біреу сол жерде кездейсоқ жел тұрып, темірлерді ұшырып, мұнара пайда болды десе, тірі адам сенбесе. Ал құрылысы мұнарадан миллион есе артық мынау жаратылыстар мен ғалам кездейсоқ пайда болғанына қалай сенді? Мен әлем пайда болған кездегі ұлы жарылыс теориясына емес, ұлы жасаушыға сенемін. Ол Алла. Әлемдерді басқарушы, баршамызды ризықтандырушы, ол жанымызды алушы, нәпсіміздің не деп сыбырлағанын естиді. Біз қолымызды жайып сұрағанда, ол оны бос қайтаруға
ұялады. Сенің тағдырың Алланың ғана қолында. Сондықтан одан басқа еш нәрсе сыйынуға лайық емес. Себебі Алладан өзге еш нәрсе, шүбірек болсын, тас болсын, сүйек болсын, от болсын, тағдыр мен несібеге иелік етпейді. Әрбір затты жасаушысы жақсы білетін сияқты, біздің бақытты өміріміздің кілті Алла тағаланың құзырында. Кез келген заттың анықтама қағазы болатын сияқты, Алла тағала адамзат баласын тура жолға бастайтын ұлы кітап Құранды түсірді. Алла тағала адам баласына жіберген хатында бала тәрбиесінен бастап өмірдің қиындықтарынан қалай өтудің жолын нұсқады. Ол кемел адамды қалыптастыратын ұлы постулаттар жазылған қайталанбас қазына. Құран 1400 жыл бұрын ғылымның бүгінгі жаңалықтарын таулардың тамырынан бастап, бір бұғазда тұрып араласпайтын суларды, адамның құрсақтағы даму кезеңдеріне дейінгі хабарларды өзімен алып келген ұлы кітап. Егер бұл Алланың сөзі болмаса, дамыған ғылым тұрмақ, үйлері үңгірден болған 6 ғасырдың адамдар бұндай ақпараттарды қайдан білді? Алла тағала бала шаға дүние мүлкімен сені сынақ қалып, алдыңа 2 жол қойып, таңдау еркін өзіңе қалдырды. Бірінші, Алланың бұйрықтарын орындап, тыйымдарынан тыйылып отырып өміріңді құлшылықпен көркемдеу жолы. Оның соңғы аялдамасы рахаттардың мекені болған жәннат. Ал екіншісі, күнәлар мен тыйымдардың тікендерінен тұратын соқпақ. Алайда оның соңғы аялдамасы мәңгілік оттан болған азап. Сен кейде ішімдікпен өзіңді алдағың келеді. Жүйкеңе Құран емес темекі тыныштық сыйлайды деп ойлайсың, бірақ керісінше денең ағылып жатқан проблемалардан ауырлап барады. Кейде өзіңе қол жұмсап құтылғың келеді. Бірақ одан құтылудың жолы басқа. Адамның тәні ашықса тамақ іздейтін сияқты рухы да ашығады. Оның азығы иман және құлшылық. Сондықтан құлшылық қыл, сынақ үшін берілген тіршілік.